Ақерке, а че бұндай стиль? Сегодня вот такой пацанский образ. Сен де арақаттас болдың ба Адия, Адлиядан кейін? Болған жоқ. Сол қарыз тиіп кетті маған, походу. Да? Жоқ қой үміткер. Неге Нұрсұлтанмен болмайсың? Сол Нұрсұлтан жігіт екеуі. Құрбым ғой, құрбым, құрбым. Подружка да. Жайма, жайма да, далбанба өзі. Қалайсың, Айдана? Кешегі эфир ауыр болды. Жыладың, эмоцияны шығардың. Енді қалайсың бүгін? Жақсы, иә. Үйге барған соң мама енді не қылды, не үшін жылап жатырсың, не үшін? Кешірім сұрадың ба? Кімнен? Жалпы адамдардан кешірім сұрайтын адамдардан. Не үшін сұраймын? Тілекте үміткер жоқ әдеттегідей. Ассалаумағалейкум. Бірақ Айданаға көзін салып жүрген сияқты. Жоқ, жоқ. Қайта қайта қасынан кетпейді. Енді өзіміздің қатысы жоқ енді. Өш. Иә. Не қылсаң, жөндесін. Ана, көрдің ба, жөндеп береді. Галстугің болса, галстугін тағып беретін еді. Осындай қыздар көп болсын деп тілеймін. Зачем үміткер? Сен бір бірлерімен қосылып жүре бересіңдерші өйстіп. Енді білмейміз, алда Ә? уақыт енші деп ойлаймын оның бәрін. Көреміз енді, үміткер күтеміз. Шынымен де, қыздар, келсеңіздер болады Тілекке. Тілек деген керемет жігіт қой жалпы. Күтеміз. Қалайсың, хайпажор? Хайп жасаған жоқпын. Хайп жасаған жоқпын. Кеше Бағдәулетпен кәдімгідей ұрысып. Мә, өйтіп айтпаңызшы. Кәдімгі мінез, сені көбісі мінезі күшті деп ойлайды екен ше. Негізі мінезің жақсы, білмеймін ғой енді, бірақ ұрысқан кезде Жақсы адам болмайды, по идее. Да? Иә. Сен мінезің сонда өзіңді стерваға сеніп тұр, теңеп тұрсың ба? Иә. Үміткер жоқ. Үміткер жоқ. Күтеміз. Бағдәулет сияқты жігіттер болса, келіңіздер. Келмей ақ қойсын. Қалайсың? Ассалаумағалейкум. Қош келдің. Жалпы қалай қарсы алып жатыр қатысушылар? Иә, керемет, жақсы қарсы алып жатыр. Біреулер қабылдап жатыр, біреулер кішкене жатырқап жатыр дегендей ғой. Бану, сен қалай қабылдап жатсың жаңада келген қатысушыны? Жақсы. Жақсы жігіт па? Жақсы. Ұнады ма? Жоқ. А, ұнамады ма? Ұнамапсың. Жақсы жақтарын қазір көрсетіп алайын, потом оның мінезін көрсетемін. Қойшы, сен үміткер күтсей, не қыласың? Иә, үміткер, құрметті қыздар, менің басым бос. Келіңіздер үміткер болып маған. Өте жақсы жігітпін. Төменге ссылка қалдырып қояды ал. Әдемі билейді екен, билеп берсей. Қандай билейді? Қалай еді? Мынандай, мынандай. Мына қыз бірдеңе түсірейін деп жүр. Иә, ана кринж видео бар ғой. Таптым мен адам. Театр болмаса, осы жерде бар адамдармен түсіре береміз деп ойлағанмын. Отырғанда да. Не жаңалық болады сенде? Тыныш, жаңалық жоқ. Сол күнде ауырып, бүйтіп бүйтіп, сол нормально қазір. Болды, молодец. Бәрінің күшін. Диана, өзіңнің орнын таппай жүрсің ба? Орнымда, иә, қазір отырмын да. А, сен басқаша түсініп қалдың ба? Жалпы бұл өмірде өзіңнің орнын тапқан адамсың ба деп өзіңді ойлайсың ба? Әлі жан жақта жүрмін. Енді Әлі іздеу примерно- үстіндесің. Жоқ, өзімнің саламды примерно таптым ғой, әрине, бірақ басқа да салаларды хочу. Сен бұрында, осыдан 5-6 жыл бұрын тойға шығатынсың, қазір тойға шықпай, сен гурбан болды еще, иә? Қазір барлығы жоқ, барлығын таратып жібердің. Жоқ, енді подружкамен бірге ашқанбыз ғой. Жоқ, енді жақсы табыс таптыңдар ғой енді. Иә. Қазіргі таңда табыс көзің жарнамамен ба? Иә, қазір ештеңе салып жоқпын. Вот молодец. Ол өз орнын табуға тілек. Басында қолыңды былай қой. Деп дегенде бүйтіп тұрасың ба? Иә. Бүйтші, былай кетші. Ей, былай қара, қолды міне, жағынан бүйтіп алып кетші. Қара жорға билей сал. Иә, былай мойын. О, о, о. Былай кеттің ғой, иә? Кейін ана шығарсаң ана беліңді. А, Кетесің да, содан кейін қара. Сосын былай. Осы қараңғы бөлмеде, қараңғы жерде не істейсіңдер? Енді қараңғыны жақсы көреміз да. Майра, ұялмайсыз ба депші. Не жаңалық? Мойныңызға белдік тағып алғансыз ба? Ауф. Беліме сыймай қалды просто. А, беліңіз қыпша бел деп ойлап қалдыңыз ба? Иә, қыпша емес екен уже десең, иә. Жоқ, ей, нормально. Не жаңалық деп жатыр ғой? Не жаңалық? Ешқандай жаңалық жоқ. Үміткер күтудеміз, үміттеніп жүрміз. Күтеміз. Ал, Құралай, қалайсыз? Жақсы, өзіңіз? Жақсы. Қолыңмен не істеп алғансың? Бұл бұрын да істегенсің, уақыт уже кетіп жатыр екен, иә? Достар, бұл. Қанша уақыт шыдайды хна? Бір аптаға жуынса, кетіп қалады. Бұны өзің боядың ба, неше теңге жасайды бұл хнаны? Мына 800 теңге тұрады. Неде, Фикс Прайс нелерде бүйтіп отырасың, сала бересің. Ас болсын. Сендер шынымен де кәдімгі подруга болып жүрсіңдер, иә? Қараңдаршы, көз тоятындай прям. Оказывается, екеуінің подруга болуына Айсажан кедергі болған екен ғой, иә? Қалай? Подруга болуына Айсажан кедергі болған екен ғой. Ай, Айсажан. Кім жақсы екі қызды? Үміткер бар ма? А, айтпақшы, www www прикол ұстап жатыр ғой. www.сезімбағы.kz сайтына. Күтеміз. Айсажан, Айсажан деп жүгіріп жақын емес. Ол ғой, Айсажан не істеушің екі Сен жұлдыздық ауру уже асқынып жатыр екен сені. Жұлдыздық ауруың сені. Нұрланға жұғысты берейін деп жатырмын жартысын. Нұрланға берейін деп жатырмын жартысын. Кімсің сен депші. Еркебұлан қалай? Күшті, все барлығы жақсы. Қашан кездесу болды соңғы рет? А че, ол оның жұмыс істей ма, не, ол қол бос емес? Не жұмыс істейді? Не техник и жұмысын бөлек тағы өзім. Медтехник деген түсінбедім. Медтехник дейсің ба, қалай дейсің? Техник больницада, и поэтому кездесулеріміз А, больницада техникаға жауапты. Техникаға жауапты адам. А, түсіндім. Ал ортаға шығамыз. Қашан? Ертең немесе ертең. Күтеміз, Алла қаласа, иә. Амансың ба? Мына уже бір мен үшінші рет түсіріп жатырық сені. Былай келмей жатыр, қисыны келмей жатыр. Былай да түсіріп көреміз, былай да түсіріп көреміз. Жалпы үміткер бар ма, жоқ, осыған жауап бере салшы. Бар, Амина атты. Аминалардан қаншалықты запа шектің? Осы Аминамен тоқтаса енді, вообще Амина дейтін аттарды қабылдамаймын ғой. А? Өйткені қатты жақпа жақсы болса. Давай, билеп тұра бер. Жаңадай ма? Жаңа біреу жазып жіберіпті маған, Мединаны көре алмасаң айт деп ше. Медина несін көре алмайды? Типа Маған наоборот Абзалдың түсіргені бәрін айт. Көре алмайтын не бар? Жоқ, маған типа Мединаны Қарапайым қыз ғой. ту жағаласа бергенде, сіз жағаласудың кесірінен осындай болып жүрген. Жоқ болып кетті. Не, туф, не айт, ұмытып қалдым даже мен бар. Жаңа бір кісі жазып жіберді, Мединаны түсіргің келсе, сен оны да айт деп жүр. Мединаны мен барлық қатысушыға бірдей қараймын. Жоқ, нормально. Маған ұнайды Абзалдың жүргізген. Абзал топ. Мына үстіндегі неше теңге тұрады? Мына қолдаушым алып берді 45 мың. 45 мың теңге қолдау үшін сыйлады. Саған не сыйлады, мысалы, қолдау үшін? Мысалы, қайғы сыйлаудан басқа. 8 марта подарок. Қолдаушылар 450 теңге самса беріп жатқан жоқ қой бізге, 45 мыңға берді. Жоқ, маған қолдаушылар өткенде ауыратын кезінде маған бүкіл дәрі дәрмектер, Мә, керемет, иә? фруктылар, носки да салып жіберген ғой даже, жақсы. Сенің цветің қандай, көзіңнің цветі? Мынау линза қазір, иә? Қазір ярко карий тұр, темный карий. Неге сол өзің темный карий? Мысалы, қазір бүгінгі образында под цвет әдемі болып шығады. Зрение -3. Келетін үміткерлер, біліп жүріңіздер мен. Сенің цветің қандай, көзіңнің цветі? Мынау линза қазір, иә? Қазір ярко карий тұр, темный карий. Неге сол өзің темный карий? Мысалы, қазір бүгінгі образында под цвет әдемі болып шығады. Зрение қалай? Мен зрение -3. Келетін үміткерлер, біліп жүріңіздер, мен очки тағамын, зрениенің линза тағамын. Үміткер қабылдай беретін шығар, ол линзаға байланысты емес шығар. Вообще айтып жатырмын былай, следующий. Күтеміз, келсін үміткер. Үміткер жоқ уже қанша, 2 апта болды ма, бір апта болды. Ссылка қамтып кететін боламыз, күтеміз сіздерді. Қалайсыз? Сіз Ақеркеге ақыл айтып жатсыз ба? Жоқ, екеуміз құрбымыз ғой, сөйлесіп. А, құрбысыздар ма? Өсеки, өсеки, точно, өсеки. Кімді өсек? Нұрсұлтанды өсек деп жатсың ба? Иә, Нұрсұлтан да біздің подружка. Жоқ, қараңызшы, абылай, а, кім? Сен жағаласа бердің ғой бүгін, бауырым. Не ғой, Нұрсұлтанға үміткер келіп еді, настроениесі түсе қалса, не себепті? Ана жаңа Нұрсұлтан ортаға шықса, Ақерке айтады: «Жаңа ғана мені танып отыр еді», — деп екеуі бір бірін кәдімгідей. А, сондай искра бар ма? Дәл сондай болып тұр ғой мына жерде. Ақерке сондай ма? Мә. Түспеді сол.